Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алматы. Күллі мұсылман баласы асыға күткен Рамазан айына да санаулы күн қалды. Күнтізбе бойынша биыл жамағат сәуірдің 24-не қараған түні ауыз бекітеді. Елдегі төтенше жағдайға байланысты бұл жолғы оразаны өткеру кезінде бірқатар шектеулер қойылып отыр. Бұл туралы президент жанындағы орталық коммуникациялар қызмет алаңында бас мүфти ақпарат берді. Атап айтсақ, ораза кезінде мешіттерде қауыммен тарауық намазы оқылмайды. Жиналып ауызашар жасауға да тыйым салынған. Ал ауызаштырамын деген жағдайда мейрамханаларға тапсырыс беріп, тамақ тарату, қаржылай жәрдемдесу сынды сауапты амалдар қарастырылған. Сондай-ақ карантин кезінде діни іс-шараларды да өткізуге шектеу қойылды. Осы ретте бас мүфти барынша қазақстандықтарды сабырға шақырып, мемлекет бекіткен ережеге салғырт қарамауға жеттігін айтты. Құрметті жамағат, әрине біз әр жылы Рамазан айы келуіне байланысты көп дайындықтар жасап, ауызашарлар беретінбіз, тарауық намаздарға қатысатынбыз, хатым құрандарға қатысатынбыз, биыл енді өкінішке орай төтенше жағдайларға байланысты бұл шараларымызды, бұл құлшылықтарымызды уақытша тоқтатуға тура келіп тұр. Жақын күндерде қасиетті Алланың үйі мешіттерімізге оралып, жамағатпен намаз оқимыз деген үлкен үмітіміз бар. Алла ниетімізді қабыл етсін. Алматы облысында COVID-19 вирусын жұқтырған тағы 4 адам тіркелді. Оның үшеуі Еңбекші Қазақ, біреуі Кербұлақ ауданында анықталған. Облыс әкімі баспасөз қызметінің ақпарынша, 1986 жылғы әйел Күреңбел өлкесінің тумасы жүктіліктің 23-24 аптасында. Қазір өңірде қауіпті вирус анықталған тұрғындардың барлығы Еңбекші Қазақ аудандық орталық ауруханасына жатқызылды. Олармен байланыста болған адамдар анықталуда. Жалпы 16 сәуір күнгі жағдай бойынша облыста індетпен ауырғандар саны 29, оның жетеуі емделіп шықты. Талдықорғанда коронавирус індетін жұқтырған 12 адам бар деп жалған ақпарат таратқан азамат ұсталды. Ол әлеуметтік желіден мынандай ақпарат келді. Кейін бұл туралы айтатын шығар. Талдықорғанда 12 адамнан коронавирус анықталыпты. Ақпаратты маған сол қарамақта жүрген адам айтты деген аудио жазбаны таратқан. Жедел іздестіру барысында фейк ақпараттың авторы 1986 жылғы Талдықорған қаласының тұрғыны екені анықталды. Сонымен қатар полиция қызметкерлері күдіктінің еш жерде жұмыс істемейтіндігін және халықты дүрбелеңге салу үшін мұндай әрекетке барғандығын анықтады. WhatsApp мессенджер арқылы жедел таралған дауыстық жазбаны ол мас күйінде жазғанын мойындап отыр. Қазір бұл іс сотқа жіберілді. Мамандардың айтуынша, Қазақстан Республикасы заңына сәйкес төтенше жағдай кезінде жалған ақпарат таратқан тұлғаларға қатысты 3 жылдан 7 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Ал ұсталған азамат өзі жасаған әрекетіне өкініп, барлық азаматтарды оның қателігін қайталамауға шақырды. 13 апреля 2020 года 13 сәуірде кешкі 7-лер шамасында аудио жазба жазып WhatsApp желісімен тараттым. 12 адам коронавирус індетін жұқтырды деп жалған ақпарат тараттым. Мен бәрін ойдан шығардым. Мен барлық қала тұрғындарынан кешірім сұраймын. Енді мұндай қайталанбайды. Менің бұл қателігім басқаларға сабақ болады деп ойлаймын. Елде бүгін осы сағатта коронавирус індетін жұқтырған тағы 10 жағдай тіркелді. Нұрсұлтан қаласы 3, солтүстік Қазақстан облысы 1, Ақмола облысында 1, Жамбыл облысында 1, Алматы облысында 4. Қазір аймақтағы жауапты мамандары мен дәрігерлері науқастармен байланыста болған азаматтарды анықтап жатыр. Айта кетейік, республика бойынша қауіпті вирусты жұқтырғандар саны 1341-ге жеткен. 263 адам дерттен құлан таза айықса, COVID-19 вирусынан 17 адам көз жұмған. Шартарапқа шолу жасайық. Әлемде тәшті жалын бүгінге 2 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сүйенсек, індет 135 мыңға жуық адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 515 мыңнан аса адам айығып қатарға қосылыпты. Тіпті жер жақан бойынша мәліметтер минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 215 елде тіркелген. Негізгісі ақ шелі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италия
Италиядан да асып түсті 29 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1302, Қырғызстанда 466, Ресейде 27 мыңнан аса жағдай тіркелген. Тәж вирусын түбегейлі женген мемлекет белгілі болды. Гренландия аймағы әлемдегі ең бірінші болып COVID-19 дертін еңсерді. Дания мемлекетіне қарасты аралдың Нук қаласында коронавирус инфекциясы наурыздың ортасынан сәуірдің басына дейін тіркелген. Барлық науқастар жазылып шығып, көз жұмғандар болмаған. 4 сәуірден бастап бірде-бір вирус жұқтырғандар жоқ. Гренландияда дерт жайлаған уақыттан бері 912 адам коронавирусқа байланысты тестілеуден өткен. Ал Уругвай жағалауында бірнеше апта карантинде тұрған кемеден соңғы жолаушылар эвакуацияланды. Бұған дейін австралиялық лайнерде сапар барысында бортта болғандарда коронавирус дерегі тіркелген. Сондықтан кемені жағалаудан 20 шақырым қашықтықта тоқтатқан болатын. Су көлігінен тұрғындарға сыртқа шығуға тыйым салынған. Өйткені кемеде болған 128 жолаушының көбінен COVID-19 диагнозы расталған. Қытайда қауіпті дертке қарсы 3 вакцина сынақтан өткізіліп жатыр. Дәрігерлер екпен адамдарға қолдануды бастаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау мәліметіне сүйенсек, жалпы әлемде коронавирусқа қарсы 70 шақты вакцина дайындалып жатыр. Адам ағзасына қорғаныш қабілеті дәлелденсе, фармацевтикалық компаниялар оларды келер жылға дейін дәріханаларға шығаруды көздеп отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Көксулы қақ кемешек әжелер ансамблінің мүшелері бастаған игі іс жер-жердегі аналарға үлгі болып жатқан сыңайлы. Естеріңізде болса, өткен аптада Мұсабек Батыр атындағы ауылда Райхан Әжіғұлова бастаған аналар ауыл аймаққа тегін маска тігіп беріп жатқандығын көрсеткен еді. Бүгін редакциямызға Ақсу ауданындағы Қарашілік ауылдық округіндегі Ағажи ансамблінің мүшелері хабарласты. Олар бүгінге дейін 200 маска тігіп ауылдастарына таратып үлгеріпті. Қарашілік ауылдық округінде 2,5 мыңнан аса адам тұрады. Округке Сағабүйен, Сағагүрес, Қарашілік ауылдары кіреді. Ағажи ансамблі осы үш ауылдағы әнші әжелерден құралған. 7 жыл бұрын қайта құрылған ұжымға Тәуелхан Құмарбаева жетекшілік етеді. Әжелерін жинап, вируске қорған бетперде тігу идеясы да осы кісінікі. Әжелер қуана қолдапты. Бейне жазбаны да карантин режиміне сәйкес жаңашыл әжелер өздері түсіріп, WhatsApp желісі арқылы жолдапты. Ал енді мына біз Ақсу ауданы Қарашілік ауылдық округінің Ағажайлар ансамблінің мүшесіміз. Біз ере осы мына үлкен кісілер мынандай ел басына туып жатқан қиын қыстау заманда карантин болып жатқан уақытты осыдан қарап отырмайық деп елге мына көп балалы аналарға үлкен адамдары бар үйлерге өзіміздің шамамыз келгенше көмек ретінде мына бетперде тігіп жатырмыз. Бәріміз біргеміз. Облыстық экономикалық тергеу департаменті құрамында 400 литрден астам спирт бар, сұйықтық және 2000 бөтелке алкоголь өнімдерін денсаулық сақтау басқармасына табыстады. Департамент басшылығы алкогольдік сұйықтықтарды алдағы уақытта антисептикалық зат ретінде пайдалануға ұйғарыпты. Таяу уақытта тәркіленген бұл өнім аудандардағы медициналық мекемелерге жіберілмек. Денсаулық сақтау саласындағылар бұл пандемия кезінде үлкен көмек болғанын айтып қуаныпты. В связи с ситуацией, вызванной эпидемией коронавирустық індет туындаған жағдайға байланысты тергеу барысында бұрын алынған барлық алкогольді заттар антисептикалық және дезинфекциялау құралы ретінде пайдалануға, сондай-ақ COVID-19 вирусын жұқтыру қаупін азайту мақсатында азаматтарды дезинфекциялық құралдармен қамтамасыз етуге жіберілді. Блокпостты елемеген Бентли маркалы автомобиль жүргізушісі ұсталды. Оқиға Қаскелең тас жолында болған.
көлікті тізгіндеген жүргізуші қатты жылдамдықпен полицияға Досқауыл бекетінен өтіп кеткен. Сонымен қатар бұл әрекетін жандағы жолаушы бейне камераға түсіріп әлеуметтік желіге жариялаған. Бұл бейне жазба құқық бұзушылардың кінәсін толық дәлелдеуге көмектескен. Облыстық полиция департаменті өкілдерінің ақпарынша, елдегі төтенше жағдай талаптарын бұзған үшін 35 жастағы жүргізуші мен 30 жастағы жолаушы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Автокөліктің жүргізушісі 1985 жылы туылған азамат және оның жолаушысы 1990 жылғы ер адам анықталды. Бұл тұлғалар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабы бойынша жауапкершілікке тартылған. Қарасай аудандық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының шешімімен ұсталған ер адамдар 15 тәулікке дейін қамауға алынды. Олар қазір Қарасай аудандық полиция бөлімінің уақытша ұстау абақтысында қамауда отыр. Ал автокөлік тәркіленіп, айып тұрағына қойылған. Әзірге ақпарат осы, сөздеріңізбен қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз.